Қуаныш Шомбай, құпия. Неге стандартты жол? Иә, бұл бөлім стандартты жол деп аталады. Неге? Бүгінгі көп оқыған кітаптар мен көрген кино, тыңдаған тренингтер мен қатысқан семинарлардың айтатыны бір. Мақсат қой, жетістікке жет, жоспарла және мотивация тап деген бағытта өрбиді. Осы бөлімнің басындағы суретке қарашы. А. Сенің қазіргі жағдайың, ал Б. Сенің армандаған өмірің. Ол машина, үй, бизнестегі жетістік, сынды кез келген нәтиже. Бұл екі нүктені қосатын қалай деген керемет сұрақ. Бұл план. Жоғарыда айтылған көп контенттің назары да осы сұраққа жауап беру үшін жұмсалған. Тайм менеджменттен бастап селф-менеджментке дейін бәрінің айтатыны осы қалайдың жауабы. Сол себепті де бұл біздің стандартты жағдай, стандартты жол. Бұл тоқтама мен шабыттан сынды ұрандар үйреншікті болып барады. Стандартты жол ауыр жол, қателікке толы, қиын және шығыны көп жол. Стандартты жолдың бірден бір идеолог Брайан Трейсидің өзі тек 4% адамда ғана қағаз бетіне түскен мақсат бар екенін айтады. Бұл дерек мақсат қою және жоспар құрудың оңай іс емес екенін жақсы дәлелдейді. Сонымен қатар, бұл аз үлестің қатарында болу, яғни жазылған жоспарыңның болуы жетістік кепілі емес. Бұл жолда жүріп миллионер болу ықтималдылығы 1%-дан да аз. Кең тараған стандартты жол қиын, ауыр әрі нәтижелі емес. Бұл жолда біз көп күшімізді жұмсаймыз, қайратымыз қайтқанша, жігеріміз сарқылғанша шабамыз. Ішкі ресурстың есесінен ғана қозғаламыз. Оны тұрақсыз құртудың салдарынан таусыламыз. Денсаулығымыздың бастап психикаға, эмоциялық жай-күйге, жақындарың мен қарым-қатынасқа нұқсан келе бастайды. Рухани құлдырау да жиі кездеседі. Діттеген Б нүктеңе жетсең де тозып жетесің. Арзан тұрмайтын жеке коучингке келген кісілерді көп көремін. Дүниелік жағдай жаман емес. Жетістіктері баршылық, ал ішкі рух, күш және жігер сарқылып қалған. Олардың ішкі күйзелісі мен дискомфортын мен жақсы сеземін. Себебі бұл мен өзім өткен жол. Өзіңді сына. Керек болса қина және болашақ жемістер үшін шыда дейтін контент не осы жол жаман демеймін. Тек бірақ берілетін өмір тек осыдан тұрып кетпесін деймін. Стандартты жол бұл өзінше бір вариант. Кейде өзге жол көрмегеннен және салыстырмалы түрде ең жақсы таңдау болып көрінетіні тағы да бар. Қайталаймын. Стандартты жол үшін жол 3 элементтен тұрады. Қазіргі сен, яғни А нүктесі, қалаған нәтиже Б нүктесі, сол Б-ға жеткізетін план. Сонымен қатар көп жастың сол Б нүктесі жоқ. Ол әлі өзі не қалайтынын немесе не керек екенін білмейді, бірақ сыртқы ақпараттық қысым мен шу оған Б нүктесіне табыну әдетін қалыптастырады. Ол сен қалайтын арман болмайды, бірақ сен оған күш жұмсайсың. Айталық, саған квартира негізі керек емес, ал ол соны өз-өзін алдап келісіп алады. Содан орынсыз жарыс, қажетсіз дәлелдеулер кетеді. Негізі машина керек емес еді, бірақ достарының бәрі алып кеткеннен машинамен түн ұйқысы бұзылды. Ішкі дискомфорт, кемелсіздік бізді осындай ойлап табылған армандарға жүгіртеді. Жоқ жерден марафон жүгіремін, тауға шығамын, Ironman және тағы басқа сияқты трендке ілесіп аламыз. Бұлардың ешқайсысы жаман деп тұрғаным жоқ. Мәселені осы армандардың сенікі, не сенікі емес болуында ғана. Сол іштегі шарт талаптар өзіңді бар болмысыңмен ғана қабылдауға кедергі болады. Содан оның шешімі соңғы шыққан iPhone деп шештіңде жоспар құрдың, ақша жинадың да сатып алдың. Ішкі дискомфорт телефонның ыстығы басылғанша белгілі бір күнге тынышталады.
Одан кейін қайта қозады. Мәселе телефон емес екен деп тағы мақсат, тағы жоспар, тағы әрекеттің тұйық шеңберіне кіріп кетеміз. Осылай жүгіріп жүргенде өмір де өтіп кетеді. Вроде жұмыс істедің, еңбек еттің, жетістіктерің де бар, ақша жаратып та, тауып та тастағансың, шаршағансың, ал әлгі дискомфорт, жүректің тыпыршуы әлі басылмаған. Ойлашы, бұл ең кең тараған қарапайым телефонның мысалы ғана. Осылай үй, миллион, махаббатыңды табу сынды жалған армандар қаншама. Трагедия емес пе? Стандартты жолдың бұл тұзақтарына мен де түскенмін, қателескенмін. Шүкір, аман-есен жалғандықтың күйзелісінен де өттім. Маған оңай болған жоқ. Енді не істейміз, басқа қандай балама бар, деп ойланып отырған шығарсың. Бар деп сенемін. Кітаптың екінші жартысы осы жол құпия жолға арналады. Екінші бөлім. Құпия жол. Бұл жол бір сұлу жол, әдемі жол. Неге екенін түсіндіру үшін алдыңғы суретті еске алайық. Көп адамның әңгімесін тыңдасақ, қалауы Б нүктесіне жету емес, А нүктесі, яғни қазіргі қалыптасқан жағдайдан қашу. Қазіргі салмағынан, отбасынан, жұмысынан қашу. Қазіргі табысынан, қазіргі қарызынан құтылу. Оған оның көңілі толмайды. Түптің түбінде ол Б нүктесін қатты қаламайды. Бастысы адам кету. Сол себепті А нүктесіндегі кез келген дүние оған ұнамайды. А нүктесі лузер екеніңнің, жетістікке жетпегендігіңнің және қолыңнан түк келмейтіндігіңнің анықтамасы сынды көрінеді. Бар зейіннің не жоқ екенінде. Ал құпия жолында көзілдірігің ауысып, не бар екеніне бұрыласың. Бұрын байқамаған мүмкіндіктер мен сыйлықтарды көресің. Құпия жолында А нүктесі сенен қашатын, саған ауырлық әкелетін нәрсе емес. Стандартты жолда А нүктесі проблеманың көзі болса, құпия жолында А нүктесі сенің ресурсың. Стандартты жолдың А нүктесінде жеңісі жоқ және табысы көп емес болсаң, құпияның А нүктесінде әлі жеңісі жоқ және әлі табысы көп емес күйге ауысасың. Назарың қолданысқа алынбай жатқан потенциалыңа ауа бастайды. Бұны жақсы түсініп алу керек. Бар жақсылық осы А нүктесінен бастау алады. Мысалы, сен бір әдемі бөлмеге кірдің. Ол жерде жарық жоқ, қараңғы екен. Қолыңда бар фонарикті әр затқа түсіріп жүрсің. Қорқынышты кинодағыдай фонариктің бағытталған шамынан заттардың көлеңкесі ойнап тұр. Көзіңе қорқынышты қасқыр не тағы сол сияқты бәле болып көрінді. Бөлме қандай керемет болса да, осы сәтте саған ол дискомфорт тудырады. Стандартты жолдың А нүктесі деген осы. Ал біреу келіп шамды жағуға көмектесіп жіберсе, бөлменің көріктілігін көре бастайсың. Әдемі екенін мойындайсың. Тар қабылдау, фонарик және бастағы картиналардың үрей салдарынан болмайтын заттан қорыққаныңды түсінесің. Олардан бұрынғыдай қорықпай, керісінше өз игілігіне пайдалана бастайсың. Енді А нүктесі қашатын емес, жайлы орынға айналды. Өзіңді бар болмысыңмен қабылдадың. Бұл жолы сен тағы да өзіңді тарылтып, 360 градус таңдаудың ішінен бір Б нүктесін ғана таңдамайсың. Үздіксіз даму, яғни А нүктесінің кемелденуі себебінен Ә, Г, Д және тағы сол сияқты шексіз әрі өзің күтпеген нүктелерге қол жеткізе аласың. Айтылған жаттығуды орындап табандылық танытсаң, жүректі сеніммен қоректендіресің. Алатын нәтиже көп, тек сенің қиялыңмен ғана шектеледі. Мысалы, айталық, стандартты жолды 2 миллион табу деген Б нүктең болды. Жету қиын, жеткеннің өзінде де өзіңді қинап жетесің. Ал құпия жолында А нүктесін, яғни өзіңді реттейсің, толық картинаңды көресің, нәтижесінде еш қиындықсыз өзіңді 2 миллионға да
миллионға да мерейлі отбасы мен қалаулы үйге де қол жеткізесің, өзіңді шектемейсің. Екінші болма кітабында айтқандай мақсат қою өзіңді шектеу. Бағанағы А, Б нүктесі мен екеуінің арасындағы қалай деген сұрақтың жауабы бізді шектейді. Біз бәрін біле алмаймыз. Содан да Б нүктесінің алшақтығы, яғни арманымыздың шегі қалай деген сұраққа жауап бере алған жерімізден аспаймыз. Ал құпия жолында сен қалай деп басыңды қатырмайсың. Оны бәрін білуші бір Аллаға тапсырасың. Ал өзіңмен алысасың. Екі жолдың үлкен айырмашылығы стандартты жолдың қиындық пен өз-өзіңді зорлаудың, бітпейтін құрбандықтың және шектеудің жолы екендігінде. Ал құпия жолы бар күшті өзіңе салуда, ішкі күй, состоянияны реттеуді және шектеусіз дамуды ұсынады. Бұл бір қияли әңгіме болып есептелуі мүмкін. Әсіресе қарызды қалай төлеймін деп басын қатып жүргенде фантастика болып көрінеді. Дым логика жоқ сияқты, бірақ біл, бұл жол іргелі ғылыми зерттеулердің негізінде жеке тәжірибенің нәтижесінде шыққан жоқ. Әрбірден соң логика сені А нүктесінен Б нүктесіне ғана жеткізе алады. Ал қиял қайда қаласаң да жеткізеді. Түнде меломан дүкенін аралайтын әдетім бар. Кітаптарыма қол қойып, оқырмандармен кездесіп қайтамын. Сонда бір түнгі аралаудың бірінде бір-екі кітап қарап кассаға келдім. Қызмет көрсетіп тұрған өзіміздің Шонбай онлайн университетінің студенті. Бұрыннан танимын, көзінде оты бар, үнемі күлімдеп риза болып жүреді. Қасында әріптесі бар екен, көңіл күйлерін бір көтерейінші деген ниетпен оларға шоколад алдым. Төлем жасап болғаннан кейін екеуіне ұсындым. Біздің студент рахмет айтып қабыл алды. Ал әріптесі не үшін беріп жатырсыз? Мен түк істемедім ғой деп алмай қойды. Өмірдің ғажайып сыйлықтарын қабыл алу үшін бірдеңе жасау шарт емес. Сіз онсыз да лайықтысыз, деп шоколадымды қайта ұсындым. Ойы әлі толық түсінбесе де қабыл алды. Осындай қарапайым өмірлік мысалда не көруге болады? Негізі Құдай осылай біздің миымыз жетпеген құпияларды ашып, кездейсоқ сыйлықтарын беріп отырады деп сенемін. Біз тек дайын болсақ болғаны. Құпия жолдың құпия деп аталуы жолдың белгісіздігінен емес, сенің алатын нәтижеңнің құпия болуынан. Яғни, сен ойлағаннан да артық, көбірек, әрі әсерлі болуынан. Сен өзің күтпеген, бірақ Құдай дайындаған сыйларға лайықсың. Сонымен екінші бөлімге қош келдің. Бұл бір ерекше, мағыналы және өзінше терең мазмұн. Кейде түсінбей қалуың мүмкін. Бұл қалыпты жағдай. Қажет болса қайта оқуға кеңес беремін. Ол тегін, осы бағаның ішіне кіреді. Сонымен қатар, осыған дейін қанша жыл бойы сеніп келген парадигмаларыңыз шайқалуы мүмкін. Қайта құрылуы, не берік бола түсуі де ғажап емес. Асықпа, саспа. Басқа нәтиже, басқа адам. Соңғы уақытта көп қолданылып жүрген дизайн мышления деген әдіс бар. Тек қана дизайнерлерге арналған әдіс деп ойлайтындар көп. Себебі абстрактылы ұғым секілді бірден түсіне бермейсің. Бірақ бұл әдіс кәсіпте де, жеке өмірде де жақсы көрмекші. Дизайн мышления дегеніміз айналаңдағы кеңістікті өзіңе ыңғайлы етіп қолдану, жолдарын табуға арналған өзгеше позиция, ерекше көзқарас. Адамдардың көбісі когнитивті бұрмалаудың құрбаны. Себебі қандай да бір дүниені тек ол өтеуі тиіс қажеттілік бойынша пайдаланады. Балта шеге қағу үшін, орындық отыру үшін және тағы басқа. Ал дизайн мышления әдісі қалыптасқан пікірден бөлек кез келген объектіні басқаша қолдануға болатынын үйретеді. Мысалы, бір топ адамға картон, қағаз, жіп, балта, скотч беріп, байланыс құралын жасау керек десе, қатып қалған қағидалар бойынша не істерін білмей дал болады. Өзгеше ойланса, темірден және ағаштан жасалған әр затқа жаңа қырынан қарап, басқаша қолдануға болады. Тура осы әдіс адамдарға да қатысты. Сенің 2 апта бұрын
жұмыссыз қалып сәтсіздікке ұшырағаның біліміңнің таяздығы мен жолыңның болмайтынын білдірмейді. Сенің 2 апта бұрын жұмыссыз қалып сәтсіздікке ұшырағаның біліміңнің таяздығы мен жолыңның болмайтынын білдірмейді. Табиғаттағы материалдар мен заттарды қалай басқаша қолдануға болса, біздің де бойымыздағы қарым қабілетіміз бен дарын қасиетімізді солай өзгеше қолдануға болады. Бернард Росс «Привычка достигать. Как применять дизайн мышления для достижения целей, которые казались вам невозможными» атты кітабында өзінің Кришна атты студентін мысалға келтірді. Ол жігіт күнде ұйқысы қанбай сабаққа шашыраңқы келеді екен, өйткені оның төсегі сынып қалған. Бернард Росс келесі сабаққа дейін бір амалын тауып төсегін жөндеуді, әйтпесе 90 соңында бағасының төмендейтінін айтады. Әлгі жігіт оған қажетті бұрама сымды таппай жүрген, басқа сымдардың келмейтінін түсіндіріп әлек болады. Бернард та айтқанынан қайтпайды. 2 күннен кейін студенттің сабаққа ұйқысы қанып мәз болып келгенін көрген Бернард Росс одан мәселені қалай шешкенін сұрайды. Студентті «Мен бар болғаны жаңа төсек сатып алдым» деп жауап береді. Көрдің бе, біз әдетте шешім іздегенде сұраққа жауап іздегендей әрекет етеміз. Бернард студентіне «Төсегіңді жөнде» деді ғой. Ол болса қажетті сымдар таба алмады, ал біз сұрақтың жауабын емес, мәселенің шешімін іздестіруіміз керек. Ұйқының қануы үшін не істеу керек? Жаңа төсек сатып алу таптырмас шешім. Солай емес пе? Мұны шам бағанасын айналып өту әдісі дейді. Сені мазалап жүрген сұрақтар аз емес шығар. Әдейі 2 баған жасадым. Біріншісіне сені не мазалайтын жазасың? Мысалы, табысым аз, қарызым мен кредитім көп, жұмысым ұнамайды және тағы басқа. Ал екінші бағанаға шам бағанасын айналып өту әдісін қолданып тура сол мәселелердің шешімін табуға сеп болатын сұрақтарды жазып шығасың. Біріншісі, жұмысым ұнамайды, ал екіншісі, мысалы, жұмысымды ауыстырсам не өзгереді? Неге мен жұмысымды ауыстырғым келеді? Жұмысымды өзгерту үшін не істеуім керек? Тағы басқа осы сияқты. Бәріміз тойға барамыз ғой. Бір күні туысқандарыңның бас қосуына Жигули немесе Лада көлігін мініп барда, айналадағы адамдардың саған деген көзқарасына зер сал. Ал келесіде Toyota Land Cruiserмен баршы. Бірден адамдардың саған деген қарым-қатынасының өзгергенін байқайсың. Олар саған өзгеше қарайды. Демек, сенің сезімің де өзгеше болады ғой. Басқа нәтиже көрсетуді қалайсың, бірақ А нүктесіндегі қазіргі сен ерекше нәтиже көрсете алмайды. Қазіргі сен үшін ертең үлкен нәтижеге жету қиын. Ол үшін сен де трансформациялануың керек. Дамисың, білім аласың, жан-жақты боласың, белгілі бір тақырыптарды зерттейсің. Қазіргі сеннен басқа нәтиже емес, басқа сенге жету оңай. Б нүктесіне, яғни нәтижеге жету үшін сен өзің Б нүктесіне сай, бір сөзбен айтқанда, нәтиже болып қойғандай күйде болуың керек. Себеп, мен салдардың орнын ауыстыру дейді мұны. Мысалы, жұмыстан үйге келдің делік. Шаршадым деп балаларыңа көңіл бөлмедің. Негізінде балаларыңа уақыт таппағандықтан, қазбалап айтсақ, оларға уақыт бөлгің келмегендіктен, ойнағың келмегендіктен шаршадың немесе ауырып қалдың. Өйткені ойнамау үшін саған бір амалын табу керек. Бұл жағдайда шаршау. Ал егер өз балаңа уақыт тауып, бар болғаны 10-15 минутыңды бөлсең, аурудың да, шаршаудың да, басқа сылтау іздеудің де қажеті болмай қалады. Есесіне қалған уақытыңды келіншегіңмен дастархан басында жайбарақат отырып, әңгімелесуге, теледидар көріп, кітап оқуға арнай аласың. Басқа адам болу деген не? Қылықтарыңды, жүріс-тұрысыңды, стиліңді, санаңды, тобықтай түйінін айтқанда өзіңді өзгерту.
сен де себеп пен салдардың орнын ауыстыр. Көлігің бар сияқты киін, өзіңе қымбат зат сатып ал. Ол паркер, аяқ киім, костюм, қыздарға арналған Қытайдың жалған, бетке зиян косметикасы емес, француз үйінен алынған крем немесе иіссу болсын. Басқа адамға айналғың келсе, саған Маслоу пирамидасы көмекке келеді. Пирамиданың әр сатысында сен өзіңнің қажеттіліктеріңді қанағаттандырасың. Физиологиялық, не ішем, не жеймін, қауіпсіздік, өмір сүру жағдайың, жайлылық, әлеуметтік, махаббат, біреуге керек екеніңді түсіну, абырой, атақ, құрмет, рухани тану, өзіңді, өз орныңды табу, маңыздылығын түсіну. Әр кезеңде нысанаңды белгілеп алып, басқа кезеңге өтуің керек. Маслоу пирамидасының шыңына жеткенде мүлдем өзгеше адам боласың. Қаперіңде болсын, сенің өзгеруің ақшаға ғана байлаулы емес, бәріне де қатысты. Қандай хобби таңдадың, қандай кітап оқып жүрсің, қандай адамдармен араласасың, олардың қандай және ойларың қандай және тағы сол сияқты. Екінші болма кітабында жазғанымдай өзгеше нәтиже көрсеткің келсе, өзгеше болудан қорықпа. Бұрын бармаған жеріңе бар, ешқашан жеп көрмеген тамағың дәмін тат, істемеген нәрсеңді істе. Міне қарапайым алгоритм. Мен солай істедім. 2014 жылы шашымды тақырлап алып тастадым. Бір жылдан кейін Рюмиді аштым. Арасында байланыс бар ма, жоқ па білмеймін. Білетінім тақырбас болып жүрген кезім мен Рюмиді ашқан кездегі сезімдерім бірдей болды. Мені ешкім түсінбеді. Шашың қайда деп анам ұрысты. Бір жылдан соң мейрамханада палау сатқаның біртүрлі емес па деп жұрт шулады. Әйтеуір жан-жақтан ағылған негатив, бітпейтін стресс. Қазір оның бәріне үйреніп қалдым. Себебі сезім, сол бір сезім, сол бір стресс. Мен саған шашыңды тақырлап ал демеймін. Тек аз да болса өзгеріс жаса дегім келеді. Жұмысқа баратын үйреншікті жолыңның маршрутын өзгерт. Үйдегі жиһазды ауыстыр. Стиліңе көңіл бөл. Басқаша сөйлеуді үйрен және тағы басқа. Саған табыс алып келетін білім емес, әрекет. Бірақ білім алсаң, дұрыс әрекет істейсің. Ал әрекетіңді өзгертсең, ерекше нәтижеге қол жеткізесің. Академик Нобель сыйлығының лауреаты Павлов физиология ғылымында динамикалық стереотип ұғымын енгізді. Ол әрекет етіп тұрған ынталандырушыға жауап қайтаратын шартты рефлекстердің нәтижесі. Оған қоса ол тіпті біздің санамыздан тыс автоматты түрде жүретін процесс. Қарапайым тілмен айтқанда оны әдет дейді. Бәріміз белгілі бір іс-әрекеттер тізбегін жасауға, бір тамақты жеуге, бір киім түрін таңдауға үйреніп қалғанбыз. Ал біз үшін қалыпты жағдай болып көрінеді. Ол әдеттеріңді өзгертіп көр, жаңа әдет қалыптастыр. Таң азанымен жүгірмеуші ме едің? Енді жүгір, миың тынығады, тың идеялар пайда болады. Ең болмағанда арықтайсың. Әйтеуір бір өзгеріс болады ғой. Бұл жерде саған өзім ойлап тапқан және Шонбай онлайн университет студенттеріне беретін методикамен бөліскім келеді. Өзіңнің бір күніңді минуттарға бөліп жазып шық. Таңертең тұрғаннан кейін мен не істейді екем деп ойландым. Байқасам суда ішпейді екенмін. Судан соң жаздым, ояндым. Ас бөлмесіне барып бір стақан су іштім. Одан кейін бір жерден сумен қатар өрік жеу керек дегенді оқып алдым. Енді ояна салысымен су ішем және өрік жеймін. Біраз күннен кейін байқадым, шынында да ағзамда бір өзгерістер орын алып жатыр екен. Таңдамаудың өзі таңдау. Жаратушы бізге қалағанымызға жету үшін жеткілікті күш-жігер, білім, сана берді. Оның барлығы ішімізде, өзімізде. Оған қоса бізге екі мықты құрал берілген. Соның бірі таңдау құқығы. Аллаға сену, сенбеу, бақытты мен бақытсыз болу, арықтау мен семіру, кітап оқу не өзі таңдау, оқымау. Бұның барлығы сенің таңдауың. Тіпті таңдамаудың өзі таңдау. Бұл кітапты әрі қарай оқымаймын деген шешіміңді жалқаулықтан көрсең де болады, бірақ олай емес. Бар болғаны сен кітапты әрі қарай оқуды таңдаған жоқсың.
оқымауды таңдадың. Әрі қарай оқуды таңдамаудың өзі таңдау. Сондықтан сен не таңдау жасайсың, немесе таңдамауды таңдайсың. Бізге берілген екінші құрал – ерік-жігер. Диваннан тұрып әрекет ету үшін, кроссовкиді киіп жүгіру үшін, қолға қалам алып кітап жазу үшін, әйтеуір қалағаныңа жету үшін саған қажетіңнің бәрі берілген. Бір ғана мәселе – сенің нені таңдауыңда. Ерік-жігеріңді жинап жасайсың, немесе жасамауды таңдайсың. Біреу сені 1000 жерден ұрсын, мотивация берсін, үйретсін, тіпті тегін білім не қомақты қаржы берсін. Сен жасауды таңдамайынша, өзіңді қолға алмайынша өзгерістер болмайды. Неге мен Англияда патшалардың отбасында тумадым? Байдың баласы болғанымда, Алла маған актерлік қабілет бергенде, бойым ұзынырақ болғанда деп өмірге шағымдана бергенше, таңдау құқығыңды пайдалан. Иә, актерлік шеберлігім жоқ, ендеше актер болмай-ақ басқа мамандықты таңдасам да болады, және тағы басқа. Сонымен нені таңдауың сенің құзырыңда. Бір танымал өлеңіңдегідей, біреуге мүмкіндік, біреуге қиял, өз таңдауың. Кез келген жағдайда 4 түрлі реакция бар. Орта тап экономиканың жүрегі. Кәсіптердің бәрі дерлік осы орта тапқа арналған. Орта тапқа жататын отбасылардың автокөлігі бар. Жылына бір рет шетелге саяхаттауға шығады. Ата-анасы мен баласыныкін қосқанда ай сайынғы табысы 1 миллион теңге. Қазақстанда 4 миллион отбасы бар. Олардың 200 мыңы ғана орта тапқа жатады. Бұл дегеніміз 4%. Мәселе олардың 200 мың болғанында емес, ал шешуші факторларда автокөлік, шетелге саяхат және жалақы тұр. Әдетте біздің отбасыларда көлігі бар болса, саяхаттауға бармайды, пәтері бар, бірақ жалақысы жетпейді және тағы басқа. Назар аударсаң 4% дегеніңіз өте аз, демек жағдай ушыққан. Тағы бір тап бар. Төменгі деп те аталады. Әдетте олар айлықтан айлыққа дейін күн көреді. Көп жағдайда табысы шығындарына жетпейді. Ол қажеттіліктерін толығымен өтей алмайды. Таныс жағдай ма? Сондай-ақ отбасына шаққандағы табыстың ресми белгіленген ең төменгі деңгейі кедейлік шегі бар. Ал бұл кедейлік шегінің арғы жағында, мысалы Америкада 46.180 миллион халық өмір сүреді. Ойланып көрші, бұл адамдардың түгі жоқ, көлігі жоқ, жалақысы жетпейді. Сонда біз барлығымыз кедейміз ғой. Я экономикалық көзқарас бойынша біз ресми түрде кедейміз. Сайып келгенде пәтер жалдап тұрып жатқан, жалақысын жеткізе алмай қарызға белшеден батқан отбасылардай есеп жоқ. Және олардың дені жастар. От болып жалындап тұратын жастар кедей. Ал біздің кеңестік тәрбие көрген ата-аналарымыздың жолы болған. Кірпіш үйлерде болса да әйтеуір өздерінің пәтерлері бар. Қорқынышты емес пе? Бұл жолдарды жазып отырып денем түршігіп кетті. Қаншама отандастарымның жағдайы мүшкіл, шынында да кедейміз. Бұл мәселе және жалпы кез келген жағдайға 4 түрлі реакция көрсетуге болады. Түк болмағандай жүру, артқа шегіну, ел қатарлы болу, атаққа шабуыл жасау. Ең көп таралған, ең көпшіліктің оң жамбасына келетін нұсқа түк болмағандай жүре беру. Барлығы солай болу керек, бәрі жақсы деген сыңай танытасың. Іске келгенде өмір сүру салтына және өзіңнің қаржылық жағдайыңа қанағаттанбайсың. Қашанға дейін шыдамың жетеді екен, артқа шегіну. Біздің жағдайда мүлдем қарастырылуға келмейтін нұсқа. Онсыз да кедейміз, одан бетер шегенсек неміз қалады. Ел қатарлы болу ыңғайлы, біреуден төменде, жоғарыда емессің. Танысың үйдің ішінде жөндеу жұмыстарын жүргізсе, сен де қалыспайсың. Себебі әйелің жасау керек деді. Жоспарда болмаса да ремонт жасайсың, көлік аласың, саяхаттайсың. Бірақ бір шектен аспайсың. Ал екінші болма кітабында есіңде болса не деп жазып едім? Біртүрлі болудан қорықпа. Ел қатарлы жүрсең, елдің жасағанын жасасаң, ел қатарлы нәтиже аласың. Ал біз біртүрлі нәтиже көрсетіп, бізге айтылмаған құпияның сырын ашып, үлкен жеңістерге жетуіміз керек. Демек біз таңдайтын нұсқа атака, шабуыл. Екінші болма кітабында жеңіске жету жолындағы маңызды кезең окоп дайындық кезеңі туралы айтқан болатынмын. Бұл кезде біз шабуылға дайындаламыз. Себебі кез келген жеңіс шабуыл арқылы келеді. Футболда да, соғыста да, өмірде де дәл солай. Дайындық кезеңінен өткеннен кейін
шабуылға аттанамыз. Асықпа. Секундына миыма қанша идея кіріп шығатынын айта алмаймын. Сонда да болар, тез ойланамын. Одан кейін бәріне өз ойымды айтқым келіп тұрады да ойымды қуам деп тез сөйлеймін. Әйтеуір осының салдарынан үнемі асығып жүретініме, төзімсіздік танытатыныма көз жеткіздім. Әйтсе де, бұл менің ғана басымдағы проблема емес екенін түсіндім. Себебі маған дайректке 3 ай бұрын кәсіп ашып едім, әлі табыс жоқ. Бір іске ақша салып едім, дивиденд әкелмей жатыр. Дұрыс ойлауды, дамуды қолға алдым. Әлі өзгеріс жоқ сияқты деген хаттар көп келеді. Сол кезде мен ғана емес, адамдардың көпшілігі сабырсыз екенін және нәтижеге тез қол жеткізуді қалайтынын ұқтым. Марғұлан Сейсенбай ағамның тағы бір үйреткені асықпау. Қиналып жүрген кезім, асықпау деген нұсқа мен үшін өте тиімсіз көрінді. Өйткені тез арада қиын түйіндердің бәрін тарқатып, жағдайымды реттеп алуым керек еді. Сондықтан да бұл сөздің мағынасына мән бермей, қабылдай алмай жүредім. Марғұлан ағаның қуаныш жетістікке жету үшін тынымсыз әрекет ету керек, ал бақытты болу үшін бір сәт аялдау керек деген сөзі қанат бітірді. Мәскеуге іс-сапармен барып, Артем Овечкин досыммен кездестім. Ол маған медитациялық жаттығулардың жиынтығын берді. Ал менің ішім алай-дүлей, өз ойларымның, оған қоса сыртқы шудың кесірінен өзімді ести де алмаймын. 1,5 апта өтісімен Артем берген медитациялық жаттығулардан кейін жанымның жай тапқанын, бір гармонияның пайда болғанын сезіне бастадым. Иманның жартысы сабырлылық дегенді сезіне бастадым. Ашуланбау, қиын сәттерде шыдамдылық таныту деп білеміз ғой, ал оның жұмысында өміріңде барлығын байыппен, ақылға салып істеу керек дегенді де білдіретін қаперімізге ілмейді екенбіз. Сөйтіп асықпаудың кереметтілігін сезіне бастадым. Үнемі асығу, бір нәтижеге тез жету, қалай қайдан шыққан біз естіп өскен Қобыланды батыр ер төстік туралы ертегілерде күн емес сағат сайын өскен, кеше туып, бүгін жауға шапқан батырлар әспеттелетін. Кез келген үрдісті жылдамдату балалық шақтан сіңіп кеткендіктен бәріне тез жеткіміз келіп тұрады. Ақшаның тез табылуын, армандарымыздың лезде орындалуын, бір істің сол сәтте нәтиже беруін қалаймыз. Шыдамсыздық пен асығыстық танытамыз. Бұл жағымыз әдеттерден арылуға арналған. Қазір өзіңе айтқалы отырған ойлау жүйесі менің өзгеруіме айрықша ықпал етті. Біздің тіршілік иелерінің ішіп жейтін пайдаланатын нәрселері рызық деп аталады. Рызықты беруші Алла Тағала. Оның әр рызық несібе беруші деген есімі бар. Осы рызықты бір сарабдал сабырмен, түйте төзіммен күтуіміз керек. Мұны мысалмен дәйектейді. Біз қалаған нәтижеге немесе қандай да бір дүниеге рызық несібеге жету үшін уақыт керек. Дастарқанымыздағы нанды алайық. Оның наубайханада пісіп дүкеннен үйге жету үшін де уақыт керек. Дәннің бидай болып өсіп, одан ұн жасап, ұннан қамыр илеп, одан нан жабу үшін де қыруар уақыттың кететіні түсінікті. Тіпті астықтың өсуіне орташа есеппен 4 ай кетеді. Ұннан нан илеудің де қаншама процестері бар. Олардың бәрі белгілі бір уақытты талап етеді. Бақта гүлдеген алма ағашын жеміс алу үшін де, қызанақ жинап бүлдірген теріп алу үшін де уақыт керек. Қажеттіңді сұрап, лауазымды тұлғалардың қабылдауына барсаң, әдетте олар күттіру арқылы өздерінің маңыздылығын көрсетеді. Сол арқылы сен үшін ғана емес, басқалар үшін де керек адам екеніңді білдіргісі келетіндей. Ол адамның қолынсыз ісің өрге баспайтынын білесің, шарасыз күтіп сабыр сақтайсың. Өмірде де дәл солай болуы керек. Рызықты беретін Алла, ал біз оның құлдары болғандықтан ол беруші, біз алушымыз. Алланың алдындағы бейшаралығымыз, әлсіздігіміз дәл осы күтумен, уақытпен өлшенеді. Күту арқылы Алланың алдындағы әлсіздігімізді сезініп бас иеміз. Оның ұлылығын, құдірет иесі екенін және күштілігін мойындаймыз. Ол қалаған кезде береді, ал біз аламыз. Әрине, дінтанушылар немесе кітапты оқып отырған сен де менімен келіспеуің мүмкін.
Мен саған уақыттың, асықпаудың және күтудің маңыздылығын осы мысалдар арқылы түсіндіруді ләзім деп таптым. Рызыққа қатысты жайттардың бәрі де осылай сабыр сақтай отырып күтуді және белгілі бір уақытты талап етеді. Қалағанымызға өзіміз ойлағандай тез қол жеткізбеуіміз мүмкін, бірақ уақыт өте келе нәтижеге міндетті түрде жетеміз. Уақыты келгенде жемісі піскен кезде нәтиже шығады. Нәтиже шықпаса, демек біз әзірге дайын емеспіз. Менің шыдамсыздықтан сабырлылыққа өтуіме осы методика көмектесті. Алла бізге барлығын береді, тек сабырмен күту керек. Құранда да Алла сабырлыларыммен біргемін деп дейді. Жоғарыда тілге тиек етілген ойлау жүйесі нәтижеге жете алмаған кездерде асығыстық танытып, өзімді кінәлаған кездерде депрессияға салынып, стресске түсіп кетпеуім үшін көп көмектесті. Сондықтан бұл тамаша әдісті өзіңе де ұсынуды жөн көрдім. Қыста Мейірбек мырзамен умраға барып келдік. Мұсылмандар үшін Қағбаның қара тасын сүю сүннет амалдардың бірі болып саналады. Сүйетіндер бар да, сүймейтіндер бар. Өмірді қиындық деп көргендер Қағбаға қарап кезектік көптігінен кері бұрылып кетіп жатты. Мен үшін өмір мүмкіндік. Мен топырлаған адамдарды қиындық деп емес, қара тасты сүюге деген мүмкіндік деп көріп тұрмын. Ақыр соңында қара тасқа жетіп, 3 рет айналып, оны 3 рет сүю бұйырды. Екінді намазынан кейін кофе ішейін деп Старбаксқа барсам, кезек деген өте көп. Қарап тұрдым да қасындағы Мейірбек мырзадан: неге умраға келген адамдардың көбі Қағбаның қара тасын сүю үшін кезекке тұрмай кері қайтып кетеді де кофе ішу үшін сағаттап кезек күтуге дайын деп сұрадым. Артынан ойланып қарасам, олар кофені сатып алатынына нық сенімді, ал Қағбаға жетіп қара тасты сүйетініне сенімді емес. Сырттай қарасаң, Старбакстағы ұзын соңыр кезекте тұрғандар сабырлы көрінеді, ал Қағбаны айналып бірін-бірі таптап асығып жатқандар соның бәріне шыдап жатқаны үшін сабырлылық танытып жатқандай көрінеді. Бұл да сабырлықтың екі көрінісі: асықпай байыппен жасап сабырлы болу, немесе қиыншылыққа төзіп шыдап сабырлы болу. Менің меңзеп тұрғаным бірінші нұсқа. Кез келген бастамаңды, идеяң мен іс-әрекетіңді асықпай ой елегінен өткіз. Тез жасаймын деп елге күлкілі болғанша байыппен жаса да нәтижені сабырмен күт. Нәтиже міндетті түрде болады. Тез сөйлейтін әдетімнен арылу үшін жаздан бері вокал сабағына барып жүрмін. Бірінші сабақтан кейін ұстазым Лиза ханым: қуаныш, біз 6 айдай машықтануымыз керек деді. Жақсы деп келістім. Лиза ханым таңданысын жасыра алмай: әдетте менің алдыма келгендердің бәрі дерлік 6 ай күтуге шыдамай нәтижеге тез жеткісі келеді дейді. Сол секілді мансап баспалдағымен өсу болсын, кәсіпте болсын, бір мезетте бәрі бола қалса дейміз. Ал асықпай өзімізге, айналаға назар аударып, ұдайы әрекет етсек, ризық несібеміздің келетінін сеніммен қабылдасақ, бәрі басқаша болар ма еді. Фильтр. Өмір қиын емес, жеңіл. Шонбай онлайн университеті аясында өткізілген екінші сабақ «Бәрі сенің қолыңда, бірақ» деп аталды. Алғашқы сабақтан кейінгі пікірлер мен студенттердің нәтижелері ең жарық әрі ең үлкен фейерверктей болса, екінші сабақтан кейін тіпті ғарышқа зымыран ұшырғандай фидбек, кері байланыс өте тамаша болды. Адамдарға аса қажет әрі қоғамда әбден ушығып тұрған мәселені қозғағандықтан ба екен, білмеймін. Әйтеуір бірақ деген осы екен ғой, енді бәрін түсіндім, бәрі басқаша болады деген пікірлерді көп оқыдым. Кез келген нәтиже әрекеттен туындайды. Бізде бар ақша, денсаулық, үй-жай, көлік, тіпті қарыз, барлығы да әрекетіміздің жемісі. Иә, жақсы табысың бар, демек әрекетің дұрыс болды. Қарыздан құтыла алмай жүрсің, немесе денсаулығың сыр берді ме, ол да әрекетіңнің нәтижесі. Бірақ бір нәрсені дұрыс жасаған жоқсың. Әрекеттен нәтиже шықса, белгілі бір себептен салдар туындайды. Әрине, жақсы нәтиже шыққанын қаласақ, әрекетіміз де дұрыс болуы керек. Оны оқып жүрген кітаптарымыздан, барып жүрген тренингтерімізден білеміз. Әрекетіміз бұрыс болса, немесе қалаған нәтижемізге жеткізбесе, оны өзгерте аламыз деп ойлаймыз.
Бұл оңай көрінгенмен іс жүзінде тіпті де олай емес. Кейбіреуіміз тым көп әрекеттеніп кетеміз, бірақ жетістігіміз шамалы. Ол плацебо сияқты. Дәрігерлер дәріге ұқсайтын іші бос препаратты науқастарға беріп, оларды бұл сауықтыратын дәрі деп сендіреді. Еш емдік қасиеті жоқ препарат әсерінен емес, мен жазыламын, бұл мені емдейтін дәрі екен деген сенімнің арқасында науқастар ауруларынан айығады екен. Біздің кей әрекеттеріміз дәл осы плацебо секілді. Сырт көзге қарасаң әрекет бар, қызу жұмыс жүріп жатыр, ал іші бос, нәтижеде пайда да жоқ. Қолыңмен ауаны сермеп жүргендейсің. Бақыт, қуаныш сынды абстракциялы дүниелердің нәтижесін өлшеу қиын, бірақ салмақ кетіру, толық едім, арықтадым, денсаулық аяғым сыздап жүре алмайтынмын, қазір еркін жүремін, және осы секілді басқа да дүниелердің нәтижелерін өлшеуге болады. Өлшеуге оңай нәрсенің бірі ақша. Өмірдің мәні мен сәні ақшада деп тұрғам жоқ. Себебі өмірдегі бар жетістігің тапқан табысыңмен өлшейтіндер де бар. Негізі олай емес, ақша жай ғана оңай өлшенетін құрал. Қомақты қаражат сенің табысты екендігіңді көрсетпейді. Түркияның ірі қаржылық өнеркәсіп конгломераты Сабанси холдингтің негізін қалаушы Сақып Сабанжи Түркияның ең бай адамдарының бірі болған. Қалтасының қалыңдығына қарап, оны ең бақытты адам деуге болмас. Себебі ол қатерлі ісік ауруына шалдығып, содан айықпай дүниеден озды. Қарап отырсаң, ақшасы бар, бірақ денсаулығы жоқ. Жалпылама өмір деген арнадан қарағанда нәтижесі мәз емес. Десе де, нәтижені өлшеу қиын. Не оңай болсын, бір нәрсе анық, оған жету үшін әрекет ету керек. Ал әрекетке тікелей әсер ететін бірден бір фактор негізгі ой. Неліктен адамдар белгілі бір әрекетке барады, себебі оның астарында ой туындайды. Жазды күні жағажайға барып суретке түсуді бәрі қалайды. Ол үшін арықтау керек, диетаға отырып әрекет жасайды, нәтижеге жетеді. Ал бұның барлығы неден басталды? Жағажайда түсірілген суреттің әр жағында бұл әрекетке итермелеген ой жатыр. Бірақ ол ой жалғыз болмайды. Біздің миымызда күніне 100 мыңға жуық ой туындайды екен. Олар да бір жерден бастау алады. Мен оны негізгі ой деп атадым, ал орысша атауы предпороговая мысль. Егер әрекетке дейін туындаған ой саналы түрде пайда болса, предпороговая мысль түпсанада пайда болады. Миымыздың саналы түрде секундына 4 мегабайт жылдамдықпен шешім қабылдау әлеуеті бар. Ал түпсанамыз болса секундына 11 миллион мегабайт жылдамдықпен шешім шығара алады. Яғни санамызға қарағанда түпсанамыз 2,5 миллион есе тез жұмыс істейді. Соның нәтижесінде түпсанамызда секундына 300 ой пайда болады. Ойланып көрші, бірақ секундта 300 ой пайда болады. Егер сол ойлардың бәріне назар аударып жүзеге асырғымыз келсе, миымыз әлемдегі ең мықты биокомпьютер болса да, осыншама ауқымды ақпаратқа шыдас бере алмайтын едік. Міне сондықтан да негізгі ойдан өзімізге қажетті ойларды сүзіп алу үшін бізге фильтр берілген. Кей ғалымдар оны установка десе, Роберт Чалдини доминант дейді. Нәтиже әрекет. Дәл осы фильтр бізге 300 ойдың біреуін ғана таңдауға көмектеседі. Алайда санамызда туындаған ойдың қандай болуы біздің фильтрімізге тікелей байланысты. Фильтрде бұл өмір қиын деген установка болса, фильтр тек қана өмір қиын деген нұсқауға сай келетін ойды сүзгіден өткізіп санамызға жолдайды. Бұл өмір қиын, мен тіпті сүйікті ісіммен айналысып көп ақша таба алмаймын, жақсы жұмысқа тұру үшін тамыр таныс керек деген сияқты. Сондықтан сіз міндетті түрде тек қиналып ақша табудың жолдарын қарастырасыз. Бәрі оңынан болады деген нұсқалар болса да, фильтр оларды санаға өткізбейді, себебі фильтрге берілген бұйрық басқа. Исра сүресінің 11 аятында адам баласы кейде жамандықты тура бейне бір жақсылықты тілегендей тілейді. Расында адам баласы алды-артын аңдамайтын, тым алып ұшпа сабырсыз делінген. Ойланып қарасаң, бұл мүмкін емес қой. Кім өзіне жамандық тілегісі келеді дейсің?
сөзбен немесе іспен ешкім де өмірім қиын болсын, жолым жүрмей қалсын деп тілемейді. Бірақ дұрыс емес таңдалған фильтрдің әсерінен құдды бір жақсылық тілегендей біз өзімізге жамандық шақырып тұрамыз. Дұрыс емес фильтрлер балалық шақта пайда болуы мүмкін. Жасөспірім кездегі бір жағдайдың салдарынан туындайды, немесе қатып қалған қағидалардың қоғамдағы таптаурындардың негізінде қалыптасады. Бізді фильтрдің неге пайда болғаны емес, оны қалай өзгертуге болатындығы қызықтыруы керек. Тізбектің төменгі жағында базовое убеждение бар. Бұл сенің түпкі санаңда қатып қалған басты қағидалардың жиынтығы. Солардың негізінде сенде негізгі ой қалыптасады. Тіпті бұл мәселелерге мән бермесек те, ата-анамыздың берген тәрбиесімен, ұстаздарымыздың тәлімімен бойымызға сіңіп кеткен. Сонымен қатар біз үшін маңызды адамдардың көзқарастары мен ұстанымдары, қорқыныш мен қызығушылығы әсер етпей қоймайды. Олар біздің санамызға берік орныққаны сонша, оларды мән бермейміз де. Шын туатында бұл өміріміздің негізгі іргетасы. Аталмыш наным-сенімнен өзге ойлар туындайды. Біз соған сай әрекет етеміз және нәтиже аламыз. Өмірімізге тигізер ықпалын қадағалау үшін наным-сенімдерімізді топтастыратын болсақ, мынадай 5 түрі шығады. Біріншісі жауапкершілік. Бұның салдарынан менің қолымнан түк келмейді, жолым болғыш емес, маған келгенде әрдайым осылай деген секілді ойлар туындайды. Соның кесірінен кітаптың екінші тарауында айтылған бейшаралық психологиясы, ситуацияның құрбаны болу сынды мәселелер орын алады. Екіншісі өзін бағалау. Ойланып көр, сен өзіңді қаншалықты бағалап жақсы көресің? Өзіңмен мақтанасың ба? Жеке басыңды сыйлайсың ба? Ал ата-анаң, туыстарың мен дос-жараңның сен туралы қандай ойда? Біреудің сенен күткенінің болмай қалуы, ата-анаң қалаған оқу орнына түспеуің, біреуге қолың тимей көмектеспей қалуың міндетті түрде өзіңді бағалауға үлкен әсерін тигізеді. Солардың салдарынан берілген төмен бағалар өзіңе деген сеніміңе селкеу түсіріп, өзіңді құрметтеуіңе бөгесін болады. Бұлардың бәрі өзіңнің емес, өзгелердің саған деген көзқарасы мен пікірлері негізінде қалыптасқан наным-сенімдерің. Өкініштісі, біз өзімізді бағаламаймыз. Тек айналадағы адамдардың бізге деген пікіріне арқа сүйей отырып қана өзімізді бағалаймыз. Үшінші, өмірге деген сенімділік. Өмірге жақсылық жасау үшін келдім, адамдарға көмектесуім керек сияқты ойларға шомылып кетесіз бе? Сондай кездерде өмірді жақсы көріп болып жатқан оқиғалардың дұрыс бағытта өрбіп жатқанына, олардың себепсізден себепсіз болмай жатқанына сенесіз. Әйтсе де әрдайым осылай ма? Жоқ, мәселе ушығып жағдай қиындаған кезде біз себеп пен салдарды ұмытып кетеміз. Жоғарыда айтқанымдай, негізінде себептен салдар пайда болады. Жағдайың жаман болса, демек оның себебі бар. Туындаған әрбір салдардың себебін саралау арқылы өмірлік сабақ алуды үйренуіміз керек. Бірақ бұдан өмір жаман емес, тамаша деген наным қалыптасуға тиіс. Әдетте адамдар өмірлік миссиясын білмей өз орнын таба алмағандықтан өмір сүруге деген құштарлығын, өзіне ғана емес, оған берілген өмірге деген сенімін де жоғалтады. Бұл наным-сенім позитивті болса, әрине жақсы, ал негативті болса, өміріңді қиындататын жаман ойлар туындайды. Әдетте негативті нанымдардың кесірінен адамдар қоғамнан алшақтап, алкогольді ішімдіктер мен нашақорлыққа салынып кетеді. Төртіншісі, позитивті ой. Біз ойымызға сап етіп түскен дүниелерді ғана емес, өзіміз қалаған дүниелерді де ойлай аламыз. Яғни ойымызды басқара аламыз. Бұл мен өмірімді қолыма алдым деген сәттен басталады. Тіпті басыңа сан түрлі сынақ келсе де, одан жақсылық іздеп, келесі жолы болдырмаудың жолын іздейсің. Бесіншісі, бейімділік. Жайлы орта, күнделікті әрекеттер жиынтығы, үйреншікті атмосфера мен қалыптасқан ұстанымдарымыз бар. Олар бізге жайлылық пен сенімділік сыйлайды. Өміріміздің бір саласы аяқ астынан өзгере қалса, немесе бір проблема туындаса, біз үшін ол шешілмес түйіндей көрінеді. Тап осы кезде сынып кетпей, оған бейімделе білу маңызды.
осы қасиеттің арқасында түйткілді тарқатуға, дұрыс жауап тауып жағдайға ыңғайлануға болады. Сол арқылы конфликтіден құтылып кез келген жағдайды өз пайдаңа жаратуға болады. Дегенмен бейімділікті де дұрыс қолдана білу керек. Бұл біреуге жалтақтау, өзгенің принциптерімен өмір сүру, басқаның арман-мақсатын биік қою деген сөз емес. Себебі бұндай кезде ойларың, әрекетің мен нәтижең шынайы сенікі болмайды. Жоғарыда айтылған негізгі наным-сенімдер ұзақ жолымыздың шеткі нүктесі саналатын нәтижеге алып келеді. Енді өзіңнің санаңды бақ, ал өзіңді бағбан ретінде елестетіп көр. Саналы түрде өзіңе жамандық тілемесең де, бейсаналы түрде ойыңда көптеген арам шөптер өсіп жатыр. Сенің басты міндетің арам шөптерден құтылып барынша әдемі гүлдердің дәнін себу. Егер негізгі наным-сенімдеріңмен туындайтын ойларың бірыңғай негативті болса, әрекетіңде, нәтижеңде сондай болады. Сондықтан бүгіннен бастап ми, сана деген бақшады ғажайып көрікті гүлдерге, яғни ойларға толтыруды үйрен. Бұл бір күнде бола салмайды әрине. Миды жаттықтырып, ойды басқарып үйрену арқылы, яғни тәжірибе жинай келе, бұған қол жеткізуге болады. Қалыптасқан ізгі де позитивті ойларыңды дәл сондай позитивті фильтрден өткізу керек. Менен Қуаныш, ораза айында қалай мейрамхана ашып жүрсің деп сұрағандар аз болмады. Олардың фильтрлеріне сәйкес Рамазан айында жұрт қоғамдық тамақтану орындарына көп бармайды. Оразада мейрамхана ашу дегенің үлкен тәуекелді талап етеді. Ал менің санамда фильтр бойынша Рамазан айында ауызаша жасау және мейрамхана ашу реалды нәрсе. Менің наным-сенімдерімде ислами негіздер, мұсылмандық жатыр. Сондықтан да негізгі ойыма арақ-шарап сату, тыйым салынған дүниелерді саудалап беру, біреуді алдап кәсіп жасау деген ойлар келмейді. Себебі негізгі ой тек наным-сенімдеріме сай келетін идеяларды ғана қабылдайды. Сәйкесінше фильтр өз жұмысын жасайды да дұрыс әрекет етіп, қажетті нәтижеге қол жеткізесің. Фильтрімнің позитивті болғаны сонша, біз Рюмиді ашқан күннен бастап қонақтар тіпті 14 күн бұрын бұрын жасап жазылатын еді. Лондондағы Мишленнің 2 жұлдызы бар мейрамханаларына бірнеше күн бұрын ғана жазылады. Ал бізде 2 апта алдын бос орын қалмайтын. Бұлай қарасаң жай ғана палау орталығы, бірақ Мишленнің 2 жұлдызын иеленген мейрамханаларынан оқ бойы озып тұр. Адамдардың көбісі нәтижені ғана көріп, әрекетті көргісі келмейді. Әрекетті көшіргісі келеді. Бірақ әрекет те аспаннан түспейді ғой. Фильтрден өткен дұрыс ойдан туындайды. Сондықтан қанша білім алып дамысаң да, маркетингтің түбін түсіріп әрекеттерімді айна қатесіз қайталасаң да, Рамазан айында ауызашар беріп ақша табуға болады деген фильтрді миыңа орнықтырмайынша, менікіндей нәтижеге жете алмайсың. Фильтрді ауыстыруға болады және оны ауыстыру керек. Шоу студенттердің 2-ші сабағы осы тақырыпқа арналған болатын. Бәрі сенің қолыңда, бірақ деп аталатын сабақтан кейінгі студенттердің өз өміріне және өзгелерге деген көзқарасының түбегейлі өзгергені мен қуантпай қоймайды. Біреу үшін установка, енді біреу үшін пікір, миды сендіру сияқты қиын көрінген дүниелерді барынша жеңілдетіп ұсынғанымыз сол екен. Оң өзгерістер жүзеге асты. Фильтрді қалай өзгертуге болады деген ой туындаған шығар. Біз ескі фильтрді түп тамырымен алып тастап одан құтыла алмаймыз, бірақ ауырсынбай жасалатын басқа нұсқасын қолдансақ болады. Ол ескі фильтрді жаңа фильтрмен алмастыру. Мысалы, өмір қиын болса, өмір жеңіл деген фильтрмен ауыстыр. Өмірге қатысты фильтрлеріңді түбегейлі алып тастай алмайсың, тек оларды трансформациялайсың. Мәселен, мен толықпын деген фильтр тұрса, оны алып тастағаныңмен азбайсың ғой, бір жола алып тастама, өзгерт. Қалай дейсің ғой, белгілі бір фитнес жаттығулар кешенін жасап салмақ тастай аламын деген фильтр саған көмекші болады. Өмір қиын деп санасына сіңіріп алған адам туған күніндегі 100 жаса ұзақ ғұмыр кеш деген лебіздерге шын қуана қоймайды-ау. Сорлының тағдыры бұйырған деп жүрсе, ондай адамның өмір сүруге деген құлқы болмайды. Неге біз біреудің өмірін жақсартқымыз келіп, оған басқаша ойлан, тірлігіңді өзгерт деген секілді жақсы кеңес берсек те ештеңе өзгере қоймайды. Өйткені біз адамның әрекетіне әсер еткіміз келеді.
оның қатып сені семіп қалған фильтрлері барда айттың не, айтпадың не, бойына сіңіп кеткен әрекеттері, ұстанымдары мен қағидалары жақсы жаққа өзгере қоймайды. Шашын жасылға бояп алыпты деп қазіргі жастарды қанша ұрыссаң да олар үшін бұл қалыпты жағдай. Шаш бояуға болады және оның таңдауы. Екінші болма кітабында айттым ғой, өзгерте алмайтын нәрсеге өз энергияңды жұмсама. Біреудің шашында нең бар? Алда өз фильтріңді өзгерт. Қызыл-жасыл қандай түске бояса да, ол адамның өз таңдауы, өз шаруасы деген фильтрді қолдан, себебі сен үшін бұдан маңызды дүниелер бар. Ал егер белгілі бір нәрсеге назар аудара берсең, демек ол саған триггер болып кеткен. Жаңа автокөлік сатып алам деп жүргенде өзің іздеп жүрген маркадағы көліктер көзіңе түсе береді. Сары көйлек сатып алған қыз-келіншектер айналасынан сары көйлек көргіш болып кетеді. Яғни сенің доминантың, триггерің қандай болса, фильтрің де сондай. Ағылшын тіліндегі pay attention деген тіркестің мәнін бұған дейінгі тарауларда тарқатып жаздым. Сен бір нәрсеге назар аудармайсың, сол үшін өз назарыңмен төлейсің. Ал өзіңе үңілсең, түп санаң мен наным-сенімдеріңде қандай ойлар жатқанын байқай бастайсың. Біреудің бағы жанып, атаулы жетістіктерге жетіп жатқанда сенің ішің қылт етсе, ол жақсы белгі емес. Бәлкім көре алмаушылықтың көрінісі болар. Не эгоң ұстап қалған шығар. Бірақ сенің осылай назар аударуың, яғни назармен жасаған төлеміңнің құны сайып келгенде сенің бақытың не байлығың болуы мүмкін еді ғой. Назар аударудың құны жоғары. Сондықтан сенің pay attention'ның сыртта емес, іште болғаны маңызды. Тақырыпты қорытындылайын. Фильтрің дұрыс болмаса, тоқтаусыз жасаған әрекетің, үздіксіз жасаған білімің бәрі бос, әурешілік екенін біл. Өзіңе өзің қиындық тілеп алма. Өмір қиын емес, оңай. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Жай ғана нені дұрыс емес істеп жүргеніңді түсін.